Саламатсыздар ма, балалар? Біздің кезекті Қазақстан қазір заманғы тарихы пәнінен кеңестік мемлекеттік құрылыс үлгісінің жүзеге асырылу деген тақырыптағы дәрісімізді бастаймыз. Сабақтың жоспары. Бірінші, Голощекиннің кіші қазан идеясы. Екінші, Қазақстанды индустрияландырудың жолдары, сипаты, қарқыны және отаршылдық мазмұны. Үшінші, ауыл шаруашылығын күштеп ұжымдастыру, себебі, барысы, нәтижелері. Төртінші, Сталиндік қуғын сүргін. Бесінші, фашистерден отанды қорғау соғысының басталуы, қазақстандықтардың майдандағы, тылдағы жанқиярлық ерліктері. Бірімді 1920 жылдардың ортасына қарай жаңа экономикалық саясат өзінің нәтижесін бере бастады. Азамат соғысында қираған халық шаруашылығының барлық салалары қалпына келтіріле бастады. Өнеркәсіп өнімін өндіру соғысқа дейінгі деңгейдің 3-тен 2-сіне жетті. Өнеркәсіп орындардың 60% іске қосылып жұмыс жасап жатты. Егістіктің көлемі 3 миллионға, мал басы 1926 жылы 30 миллионға, ал 1929 жылы 40,5 миллионға жетеді. Қазақстанда сонымен бірге жеке шаруашылықтармен қатар ұжымдық шаруашылықтың формалары да қалыптаса бастайды. Яғни коммуна, артель, жерді бірлесіп өңдеу серіктестіктері болды. 1925 жылы Қазақ өлкелік партия комитетінің бірінші хатшылығы қызметіне Филипп Исаевич Голощекин келеді. Голощекин қазақ ауылы қазан төңкерісін лебін сезінген жоқ. Сондықтан да мұнда кіші қазан төңкерісін жасау керек деген қорытындыға келеді. Сөйтіп ол осындай жағдайды баяндап Сталинге хат жазады. Сталин оған Голощекиннің ұсынысы бірден бір дұрыс саясат деп жауап береді. Осылайша Голощекин кіші қазан идеясын насихаттай бастайды. Бұл идеяның мәні біріншіден ауылдарды кеңестендіру, екіншіден ауылдарда тап күресінің шиеленісін өрістету, үшіншіден ауылдарда қазақтың дәстүрлі шаруашылығының және әлеуметтік құрылымын өзгерту қажет деп есептеді. Сөйтіп ауылдағы тап күресін шиеленістіру мақсатында шабындық және егістік жерлерді қайтадан бөлу саясатын жүргізеді. 1928 жылы Сталин осы Сібірге іссапар жасайды, сонда Омбы облыстық партия комитетінде өткізген жиында астық дайындау ісінде төтенше шараларды қолдануға рұқсат береді. Ол Қазақстанға да тікелей қатысты болды. Осы саясатты жүзеге асыру үшін Голощекин осы 4800 уәкілді қазақ ауылдарына және селоларға жіберіледі. Шаруалар өздерінің артық өнімдерін пайдалану құқығынан шектеледі. Мыңдаған шаруалар жазаланады. 1928 жылдың 1 желтоқсанына дейін Қазақстанда 277 шаруа ату жазасына кесіледі. Сонымен бірге 1920 жылдардың бірінші жартысында кеңес үкіметі толығыменен орнатылып болады. Оның мемлекеттік органдары, әкімшілік жүйесі қалыптасады. Кеңестік социалистік республикалар одағы 1922 жылы құрылады. Оның негізгі заңы конституциясы қабылданады. 1920 жылдардың ортасына қарай кеңестер одағында осы социалистік қоғамды орнатудың доктринасы іске асырыла бастайды. Ол үш үлкен
міндетті жүзеге асыруға тиісті болды. Оның біріншісі елді индустрияландыру, яғни аграрлы елден индустриалды елге айналдыру. Екінші ұжымдастыру, яғни социалистік негіздегі ұжымдық шаруашылықтарды құру. Үшінші мәдени революцияны жүзеге асыру керек болды. Яғни сауатсыздықты жою керек, кеңестік білімді, ғылымды және мәдениетті дамытуды қалыптастыру қажет болды. Сонымен индустрияландыру саясаты 1925 жылы 1995-дағы коммунистік партияның 14-ші съезінде қабылданады. Индустрияландыру жүзеге асыру барысында осы Қазақстан территориясындағы пайдалы қазбаларды зерттеуден басталады. Қазақстан территориясында академик Губкин, академик Курнаков, Қаныш Сәтбай осы кезеңде Жезқазғанда кен орындарын зерттей бастады. Жалпы саны 50-ден аса 1928-29 жылдар, ал 1931 жылы 140-тан астам геологиялық топтар жұмыс істеді. Индустрияландыру Қазақстанды идеологиялық күресті туындатты. Голощекин, осы кезде Қазақ өлкелік партия комитетінің бірінші хатшысы болған, Қазақстан КСРО-ның басқа аудандары үшін шикізат базасы болу керек. Және сол шикізатты тасып әкететін темір жолдар салыну қажет деді. Және Қазақстанда ірі өнеркәсіп орындарын салудың қажеті жоқ, ұсақ және орташа кәсіп орындар салу керек. Ал енді оған қарсы пікір айтқан қазақ зиялылары болып, солардың ішінде Смағұл Сәдуақасов индустрияландыруды жүргізуде республиканың мүддесі есепке алынуы тиіс деді. Қазақстанды отар елге айналдырмау керек. Қазақстанда өндіретін кәсіпорындар емес, сонымен бірге өңдейтін, ақтық өнім шығаратын кәсіпорындар салыну қажет. Және жұмысшыларды басқа республикалардың әкелудің қажеті жоқ. Қазақ жұмысшыларын оқытып, маман етіп шығару керек деп. Индустрияландыру жылдарында Қазақстанда ең ірі құрылыстардың бірі бұл Түркістан-Сібір темір жолы болды. Түркістан темір жолы көлемі 1445 шақырымды алып жатты. Сібір мен Орта Азияны байланыстыратын жол болды. Бұл жолдың құрылысы мерзімінен бұрын аяқталды. 1930 жылы 25 сәуірде 17 ай мерзімінен бұрын аяқталды. Жалпы Түркістан Сібір темір жолынан басқа да Қазақстанда бір көптеген түрлі түсті металлургия заводтары іске қосылады. Соның ішінде Ащысай полиметал комбинаты, Балқаш мыс қорыту заводы, Жезқазған қорғасын заводы, Текелі полиметал комбинаты, Жезқазған мыс балқыту комбинаттары іске қосылады. Ақтөбеде, Шымкентте химия заводтары бой көтереді. Осы жылдары Қазақстан түрлі түсті металдарды өндіруден КСРО бойынша екінші орын, мұнай өндіруден үшінші орынды алды. Мұнай өндіру саласында Ембі мұнай аймағында Мақат, Сағыз кен орындары іске қосылады. Тек қана осы ауыр өнеркәсіп салалары емес, сонымен бірге жеңіл өнеркәсіп салалары, тамақ өнеркәсібінің салалары да іске қосылып жатты. Соның ішінде Семейдегі ет консервілеу заводы, Атыраудағы балық консервілеу заводы, Алматыдағы жеміс-жидек консервілеу заводы, қант заводтары Меркеде, Таразда, Талдықорғанда іске қосыла бастайды. Индустрияландырудың қорытындысына келетін болса, оның жетістіктері де болды, кемшіліктері де болды. Яғни жетістіктері Қазақстан 90% ауылдық жерлерде тұратын аграрлы ел болатын болса, енді индустриалды аграрлы елге айнала бастады. Индустрияландырудың нәтижесінде білікті ұлттық техник кадрларымыз қалыптаса бастады. Сонымен бірге жұмысшылардың саны өсті, қалалардың саны өсе бастады, қалалықтардың саны өсті,
урбанизация, урбандалу процессы күшейді. Яғни ауылдан қалаға көшіп келулер бұрынға қарағанда біршама өсті. Ал енді индустрияландырудың кемшілігіне келетін болсақ, Қазақстан басқа одақтас республикалар үшін шикізат бас болып қала берді. Қазақстанда газ, мұнай, металл өңдейтін, машина жасау, автомобиль жасау кәсіпорындары салынбады. Қазақстан сонымен бірге елді электрлендіру, темір жолдар салудан да одақ бойынша артта қалды. Екінші, ұжымдастыру саясаты. Ұжымдастыру бағыты Қазақстанда 1927 жылы желтоқсандағы партияның 15-ші съезінде ұжымдастыру бағыты жарияланады. Ұжымдастыру Қазақстанда 1933 жылы аяқталуға тиіс болды. Ұжымдастыру Қазақстанда жергілікті жағдайлар ескерілместен әкімшілік күштеу әдістерменен жеделдете жүргізіледі. 1927 жылы республикада 1072 колхоз болатын болса, 1929 жылы олардың саны 4879-ға жетті. Яғни 1931 жылы шаруашылықтардың 65% ұжымдастырылып болады. Осы кезеңдегі астық дағдарысы, астық пен қамтамасыз етудің қиындықтарына байланысты ұжымдық осы колхоздарға салғырт салына басты. Мысалы, Шұбартау ауданында малдың 80% мемлекетке етке өткізіле бастайды. Балқаш ауданында 173 мың малы бар, Балқаш ауданында 297 мың малға салғырт салынады. Осы кезде торғайлықтарда асыра сілтеу болмасын, аша тұяқ қалмасын деген ұран көтеріп, миллионға жуық мал болатын болса, ұжымдастыруды қарсаңда содан 98 мың ғана мал қалады. Колхозға кірудің еріктілік принципі бұзылады. Колхозға кірмеген жағдайда қамауда ұстау, жер аудару сияқты тәсілдер қолданылды. Ұжымдастырудың барысында күштеуге нұсқау берген тағы бір құжат бұл 1928 жылы 27 тамыздағы Қазақстан орталық атқару комитетінің аса ірі бай шаруашылықтар мен жартылай феодалдарды тәркілеу мен жер аудару туралы декреті болды. 1928-29 жылдардың бір жылдың өзінде Қазақстанда 1027 бай шаруашылығы тәркіленіп, олардан 145 мыңдай мал тартып алынып, оларды колхоздарға және жекелерге бөлініп беріледі. Ұжымдастырудың барысында ауыл шаруашылығы өнімдері малдың саны асырылып көрсетіліп отырды. Осыған байланысты одан алынатын еттің де жүннің де көлемі мөлшерлі есептен асып түсіп жатты. Колхозшылар жоспарды орындау үшін тіпті қыстың кезінде қойды қырқуға дейін мәжбүр болды. Ал бұл болатын болса, малдың жаппай қырылуына әкелді. Астық етпейтін ауылдардан астық талап ету сияқты сорақылықтар кездесіп жатты. Осындай жағдайлардың барлығы 1931-33 жылдары аштыққа алып келді, ашаршылыққа алып келді. Ұжымдастырудың қарсаңында Қазақстанда 6,2 миллион халық тұрған болса, соның 2,1 миллионы аштан қырылады. 1 миллион 70 мыңдай адам Қазақстаннан тыс жерлерге бас сауғалауға мәжбүр болды. Қазір әлемнің 45 елінде 5,5 миллион халық тұрады, қазақтар тұрады. Сол қазақтар бір кездері осы ашаршылық кезде шетелдерге ауа көшіп кеткен қазақтың ұрпақтары. Сонымен осындай ұжымдастырудың сталиндік үлгісіне қарсы Қазақстанда шаруалардың наразылықтары, шаруалар көтерілістері болып өтті. 372 көтеріліс болды. Ол 80 мыңдай адамды қамтады. Қазақстанның барлық өңірін қамтады бұл көтерілістер. Солардың ішінде табанда ұзаққа созылған көтерілістер, Созақ көтерілісі, Шұбартау көтерілісі, Ырғыз көтерілісі, Маңғыстаудағы Адай көтерілісі, сонымен бірге Шыңғыстау, Абыралы көтерілістер және тағы басқалары болды. 30 жылдары
сталинизмнің жеке басқа табынушылығы, сталинизмнің жеке басқа табынушылығы өзінің шықау шегіне жетіп, сталинизм орныққан еді. 1928 жылдан бастап қазақ зиялылары қуғындала бастады. 1928 жылы буржуазиясы ұлтшыл деген жаламенен Алашорда үкіметінің қайраткерлері болған Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсын, Мағжан Жұмабаев, Жүсіпбек Аймауытовтар тұтқындалады. 1937 жыл әсіресе қазақ халқы үшін аса қаралы жылдардың бірі болды. Өйткені осы жерде осы жылдары қазақтың бетпұстар азаматтары Тұрар Рысқұлов, Ұзақбай Құлымбетов, Сейітқали Меңдешев, Смағұл Садуақасов, Темірбек Жүргенов, Ораз Исаев, Ораз Жандосовтар қазақ әдебиетінің негізін қалаған, қазақ кеңестік әдебиетінің негізін қалаушы Сәкен Сейфуллин, Бейімбет Майлин, Ілияс Жансүгіровтер, қазақ ғалымдары Құдайберген Жұбанов, Санжар Асфендияровтар тұтқындалып атылады. Сол осы кезеңде сталинизмнің осындай жаппай жазалау нәтижесінде 101 мың қазақстандық кулакқа жабу, соның 27 мыңы атылады. 1937 жылдың көктемінде қазақ өлкесіне қиыр шығыстан жапон тыңшылары деген айыппенен 100 мыңнан аса корей халқы осы жылдың күзінде КСРО-ның Кавказдық шекарасына курдтар, түріктер, әзербайжандықтар, ирандықтар қазақ жеріне күштеп те қоныстандырылады. Сонымен 1900 келесі 4-ші сұрақ, 5-ші сұрақ қазақстандықтардың майдандағы жанқиярлық ерліктері. Қазақстандықтардың отан соғысындағы отан соғысына қосқан үлесі әрине орасан зор болды. 1941 жылы 22-ші маусымда фашистік Германия КСРО-ның жеріне соғыс жарамастан басып кіреді. 1941 жылы осы Ұлы Отан соғысының қарсаңында Қазақстанда 6,2 миллион қалып тұрған болса, соның 1 миллион 200 мыңы майданға аттанады. Соғыстың алғашқы жылдарында, алғашқы айларында, алғашқы 3 айында 20-дан астам атқыштар дивизиясы, атты әскер бригадалары, әуе күштерінің полктері, зеңбірекшілер полкі құрылады. 1941-42 жылдары Қазақстанға 142 кәсіпорын көшіріліп әкелінеді. Бір Алматының өзіне 34 завод орналастырылады. 1941 жылы неміс фашист әскерлері Прибалтика, Белоруссия, Молдавияны басып алып Мәскеуге жақындады. Мәскеу түбінде қазақстандықтардың даңқы шықты. Мұнда 316 атқыштар дивизиясы, оның командирі генерал-майор Панфилов. Осы Мәскеу түбінде 316 атқыштар дивизиясына Волоколамск тас жолын қорғау тапсырылады. Осы жерде мұнда 73 атқыштар полкын басқарған командирі Бауыржан Момышұлы өзінің командирлік шеберлігімен көзге түсіп, бірнеше рет жаудың қоршауын бұзып шығады. Сонымен бірге Дубосеково разъездің түбінде де Мәскеу үшін шайқаста 28 гвардияшыл панфиловшылар жаудың 50 танкісінің шабуылына қарсы тұрады. Сол кезде саяси жетекші Клочковтың «Ресей кең байтақ, бірақ шегінерге жер жоқ, артымызда Мәскеу» деген сөзі бүкіл майданға таралады. Жалпы қазақстандықтар Мәскеу үшін емес, Сталинград үшін, Ленинград, Днепр, Курск үйінде асқан жанқиярлықпенен соғысады. Осы қуатты жарылғыш мина менен жау танкісінің астына түскен Қарсыбай Сыпатаев, Гастелоның ерлігін қайталаған қарағандылық ұшқыш Нүркен Әбдіров, жаудың оқ шашып тұрған зотын кеудесімен жапқан Сұлтан Баймағанбетовтердің ерліктері сол кезде қазақ жауынгерлерін рухтандырады. Ұлы Отан соғыс жылдарында 500-ге жуық қазақстандық кеңес одағының батыры атағын алды. Оның төртеуі ұшқыштар, екі мәрте кеңес одағының батыры атағын алды. Сергей Луганский,
Леонид Беда, Иван Павлов және Талғат Бигелдинов. Талғат Бигелдинов. Сонымен бірге шығыстың қос жұлдызы атанып кеткен Мәншүк Мәметова мен Әлия Молдағұлова да осы еліміздің ең жоғарғы атағы Кеңес одағының батыры атағына ие болады. Хиуаз Доспановаға сол Ұлы Отан соғысы кезінде